Барлықтарыңызға қайырлы күн достар, менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Сіздерге бүгін табиғи өрік шырынының рецептімен бөлісемін. Қысқа міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді әрі пайдалы сусын жасап көріңіздер. Видеоның соңына дейін қарап, менің YouTube парақшама қосылуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен бізге өрік қажет, мұнда менде өріктің салмағы 4 кило, езілген өрік болса тіпті жақсы. Осылай өрікті сүйегінен тазалап, сыртын барлығын жақсылап жуып, осылай дайындап аламыз. Одан соң өрігімізді блендердің көмегімен жақсылап езіп аламыз. Егер сізде блендер болмаса, мясорубкамен езсеңіздер болады. Неке достар, блендерді осындай қоймалжың етіп езіп аламыз. Енді осы езілген өрігімізді үлкен ыдысымызға құйып аламыз. Және де осы езілген өріктің көлеміндегі шарамен 2 рет, яғни 2 есе су құямыз. Егер де достар, сусындарыңыз сәл қою болған қаласаңыздар, азырақ, бұдан сәл азырақ су қоссаңыздар болады, яғни бір шара су құйсаңыздар жеткілікті. Жақсылап ожаумен араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін осы сусынымызды сүзгінің көмегімен міндетті түрде сүзіп аламыз. Өйткені егер де сүзбейтін болсаңыздар, сусындарыңыздың арасында өріктің қабығы, тамырлары жүруі мүмкін. Сондықтан сүзген дұрыс. Мінекей сүзіп алғаннан кейін осындай қабығы, тамырлары қалатын болады. Бұл бізге қажет емес. Енді дайын болды, осыны қазір қайнататын боламыз. Бізде газ өшіп қалғандықтан далаға ошаққа қайнатуға тура келді. Ошағымызды жақсылап қыздырып, астын жақ болғаннан кейін сусынымыз осылай қайнатып аламыз. Ең алдымен сусынды ол уақыт аралығында банкамызды стерилдеп аламыз. Мінекей енді қайнағаннан кейін достар, 1 кило қант қостым. Осы 1 кило маған жеткілікті болды. Егер де қанты көп болсын десеңізде 1,5 кило қоссаңыздар да болады. Жақсылап араластырамыз. Одан кейін банкілеріңіз атылып кетпес үшін 1 шай қасық лимонная кислота қосамыз. Араластырып болғаннан кейін, бір қайнатып болғаннан кейін банкіге жаба береміз. Стерилденген банкілерімізге құйып, бетін жауып аламыз. Достар, міндетті түрде жасап көріңіздер, өріктің пайдасы барлықтарыңызға белгілі деген ойдамын. Пайдалы жеміс, ең бастысы қыста балаларыңызға, отбасыңызға таза табиғи шырын. Міндетті түрде жасаңыздар, видео ұнаған болса лайк басып комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын, назар қойып тыңдағандарыңызға, барлықтарыңызға рахмет. Достар, келесі видеомды жіберіп алмас үшін менің YouTube арнама қосылып, жанындағы қоңырауша белгісін белгілеп қойыңыздар. Және де осы видеоны WhatsApp, басқа да желілерде достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ал достар, баршаңызға ас болсын.